Азиада ойындарынан кейін Астанадағы спорт кешендері жарым жартылай бос тұр. Себебі Бұқара халық бұл ғимараттарға кіре алмайды. Өйткені бағасы тым қымбат. Қазақстан Республикасы президенті жанындағы адам құқықтары комиссиясына осындай мазмұнда бірнеше хат келіп түскен. Бүгін Қуаныш Сұлтанов бастаған бір топ халық қалаулысы осы айтылғандардың ақ қарасын анықтау үшін бірнеше спорт кешеніне бас сұқты. Алғашқы тексерісін Сарыарқа велотрегінен бастады. Велотрек басшысы депутаттарды шынықтыру залына алып жүрді. Бассейн, велосипед алаңын көрсетті. Студенттер мен зейнет жасындағыларға жеңілдік барын, ал мүгедек кісілер мұнда тегін кірерін сөз етті. Бұл жерде міне осы мәселен бір кешеннің өзінде бұқаралық қатынасудан бастап кәдімгі үздік спорттың түрлеріне дейін қалай жағдай жасалған соны қарап сонымен танысып жүрміз. Біз бұны болашақта да өзіміздің комиссияның жұмысына пайдаланамыз. Өздеріңіз көріп отырғандай жаңа қандай мысалы студенттерге де зейнеткерлерге де келетін мүмкіндік бар екен және бұлардың бағасы да қол жетімді, яғни өте қымбат емес.